ақордада ауыз түйіс мемлекет басшысының жарлығымен дархан қалетаев президент әкімшілігі жетекшісінің бірінші орынбасары қызметінен босатылды бұл лауазымға мәулен Шымбаев келді бұған дейін энергетика министр болған қанат бозымбаевта жаңа қызметке ауысты ол енді президент көмекшісі мәдина әбілқасымова ұлттық банк төрағасының орынбасары қызметінен босатылып қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы болып тағайындалды ал иманғали тасмағамбетов қазақстанның ресейдегі елшілігінен кетті иманғали нұрғалиұлы мемлекеттік қызметтегі сан жылдық еңбегін нің зейнетін көрмекші